Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл Еркін ой бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайұлы. Ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін. Тарихшы, тарих ғылымдарының магистранты Ержан Шағимолдин. Ерке, қош келіпсіз. Қазір өзі бір динамикалық заманда, қымқуат заманда, әсіресе мына жаздың кезінде, бір адам демалатын кезінде сөзімізді жықпай уақыт шығарып келген көңіліңізге көп-көп рахмет. 20-ші ғасырдың басындағы бір ақылды азаматтың бірі ол Ғұмар Қараш қой. Соның бір өлеңі бар. Сол өлең бір сол жалық шумақ өлеңінің ішінде бүкіл алаштың арман мұраты маған дамылдап тұрғандай болып көрінеді. Ол алаш атты орда құрып шалқыған, бағда өлеті туып өсіп балқыған, әрбір істе қазағыса аңқыған тірлікті көзімізбен көреміз бе дейді. Осы жердегі тірлік деген сөз экономик екендігі. Қалай десек те, 20 алаш арыстардың негізгі арманы ол тәуелсіз экономика құру, дербес экономика құру, ұлттық экономика құру. Әрбір істе қазақ ісін қаға деген. Енді мен сізден алғашқы сұрақтың айқамын осыдан қойғым келеді. Жалпы алаш армандаған экономиканың моделі қандай болды? Жақсы сөз бергендеріңізге рахмет. Мына қарап отырған көрермендерімізге өзіміздің сәлемімізді бере отырып, осы жайында талқылауға кірісуге рұқсат болса. Енді бұл жерде ең бірінші кезекте модельге кіріспес бұрын бұл қай кезеңде туындады? Бұл әрине бір сәтте туындай салған жоқ. Бұл өзінің белгілі бір үлкен динамикалық кезеңдерінен өтті десек болады. Енді жалпы осы 20-шы ғасырдың басында қалыптасқан экономикалық модельді құру ойы бұл Кенесары көтерілісі кезінде пісіп жетілді деп айтуға болатын шығар. Оның негізгі себептерінің бірі, мысалы үшін, жағы Қазақ даласында Абылайдың ұрпақтарының бірі жағы ұлт азаттық үшін күресіп жатқан кезінде қарулы күшпен. Кенесарын айтамыз ғой. Екінші біреулері жағы екінші бір ұрпақтары бұлар және моделді таңдағанын байқаймыз. Яғни 1841 жылы мына Шохан Уәлихановтың әкесі Шыңғыс Уәлиханов патша үкіметінің жаңағы әкімшілік орындарына кен орындарын ашу жөніндегі өтініш берген. Яғни бұл да мына қазақ даласына ене бастаған капиталды қорғаудың табиғи жаңағы пайдалы қазбаларды пайдалануға деген алғашқы ұмтылыстардың болғанын көруімізге болады. Және бұны бірлі екілі шара ретінде емес, Қазақтың әрбір аймақтарында басталған құрылыс ретінде қарастырамыз. Оған біз қазір кезде көбінесе ақын ретінде қарастыратын, мысалы үшін Тәттімбеттің өзі 1856 жылы өзі орыс досы Попов деген болған, тамыр болған бұл кісілер. Ол кісі де жаңағы осы кен өндірісін өндіру мәселесін көтерген. Енді бұл ретінде дегеніңіз сіз ақын деп айтасыз. Иә, күйші кешіктер. Иә, осында мәдениет қайраткері ретінде біз танимыз, бірақ оның осындай қырлары да болды. Енді экономиканы құру мәселесі мына Дала Уәлаяты газетінде кеңінен талқылана бастады. Бұл жерде біз отырықшы боламыз ба? Жоқ, көшпелі мәдениет ұстанамыз ба деген пікірлер білдірілді. Міне, алаштың экономикалық моделінің алғашқы пікірлері осы газеттің бетінде басталады. Яғни бұл жерде біз Әлихан Бөкейханның біз жаңағы Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының ойларын қолдаймыз деген алғашқы жаңағы қарлығаш пікірлерін көруімізге болады. Ал енді бұл осы идеялар тұжырымдамалық бағытты қай кезде алды деген сұраққа жауап беретін болсақ, біз бұны мысалы үшін 1910 жылы Әлихан Бөкейханның «Қырғыздар, қазақтар» деген кітабы шығады. Сол жерде нақтылы тұрғыда белгілі бір экономикалық тұжырымдаманың қалыптасқанын көруіміз болады. Бұл жердегі мәселелерді қарастыратын болсақ, мәселен бұл жерде қазақтар қоныстанған әрбір облыстарда жалпы ішкі өнім дейміз ғой, міне қазіргі кезде барлық өндірілетін тауарлардың нақты пропорционалдық көрсеткіш көрсетілген. Мысалы үшін мал шаруашылығымен жаңағы 74%-ға дейінгі жуық, егін шаруашылығымен жаңағы 12%, одан кейін басқа шаруашылықтар дейді, яғни қолайнар. Сол кезде тағы да осындай міне пропорционалдық ерекшеліктерін көрсеткен. Сонымен қоса бұл жерде қазақтардың
отырықшылык мәселесине көшүп бастаганда жаңа көрсөттүк. Энди буган Алихан Бөкейхан кандай негизде кол жеткизди деген кезде биз өзүбүз билебиз. Алихан Бөкейхан Kazak dalasında jasalgan statistikal komitetlerdin negizinde jasalgan ekspediciyalar negizinde ülken tajırbe jinaktap, sonun negizinde kortyndı jasap, 1910 jılga karay belgili bir tujrumdamaga kelgen. Onda osa statistika, misal üçin Şerbina ekspediciyasının kezindegi janağı äse özünün katıskan tajırbelerin bul jalpı reseylik dengeyde talqılauларга katısu kezinde koldanıp onu şınday bastağanı körümüz. Yani 1902 yılı Mäskeu Aul Şarvashlığı Koğamının 10 bölümünde Alihan Bökeyhan osı Aul Şarvashlığın damıtu jöndegi mäselelerge katsat. Sonda aytat, misal üçin Atbasar uyezinde deyit, 30% halık kazir kezde egin şarvashlığımen aynalsat. Al bizdin karastırıp otırgan Resiyeke jakın 10 uyezinde 3-4% halık jağı egin şarvashlığımen aynalsat. Jäne отырқшыландыру процесі бұл ешқашан мәжбүрлі түрде жүрмеу керек дейді. Бұл халықтың табиғи даму жолымен жүру қажеттілігі туралы айтқан. Яғни біз 1910 жылға дейін Алихан Бөкейхан осы қазақ даласына жаңағы жасалған экспедициялар негізінде өзінің толыққанды экономикалық тұжырымдамасын жасап шығарды деуімізге болады. Дәл солай. Ал енді қазіргі кезде осы алаш экономикалық тұжырымдамасы қандай модельде болды, қандай негізде болды деген мәселелер кеңінен талқылайтын болсақ, мәселен Сұлтанхан Ақылы бұл кісілер Жапонияны моделін үлгі тұтты дейді. Енді Өмірзақ Сұлтанов ағамыз, Дихан Қамзабекұлылар ағаларымыз бұл кісілер батыстық модельді көбірек ұстанды дейді. Ал енді мысалы үшін Мәмбет Қойгелді ағаларымызды алып қарайтын болсаңыздар, бұл кісілер айтады, жаңағы ұлттық модельді ұстанған. Яғни бұлар жеке өз көзқарастарымен осындай модель болу керек деген пікірлерді ұстанады. Яғни қазіргі тарих ғылымында осындай әртүрлі модельдерді ұстану үлгілері бар. Экономикалық модельді құрастыруда біз бірнеше кезеңді қарастыруымызға болады. Бұл жерде аға ұрпақтың кезеңі, одан орта буын, одан кейінгі жаңағы буын кезеңі деп атаймыз. Енді өзімізге белгілі жаңағы аға буынның кезіндегі модельде бұнда біз Әлихан Бөкейханды, Міржақ Тулатұлы осында алдыңғы қатарлы жаңағы тұлғаларды айтатын болсақ, ал жаңа орта буын кезінде біз Лекеровті айтуымызға болады. Алмасов сияқты жаңағы бір қатар тұлғаларды. Ал үшінші кезеңі бұл әрине кеңестік кезеңде жұмыс істеген тұлғалар. Бұлардың қатарында біз Смағұл Садуақасұлы, Сұлтанбек Қожанұлы сияқты тұлғаларды атап көрсетуімізге болады. Яғни бұл модельдің өзі әр кезең сайын шыңдалып отырғанын көруімізге болады. Енді бірінші кезекте алаш экономикасы қандай модельге негізделді? Қалайша қалыптасты? Әрине бұл капитал ене бастады. Қазақтың даласына дендеп енді жаңа тауарлар енді. Қазақтар оған өте қатты қызықты. Мысалы үшін шайы бар, қанты бар, самауырыны бар жаңағы. Және бұлар енген кезде қазақ, мысалы үшін завод фабрикадан бір бағаға шықса, қазақ даласына келген кезде ол бірнеше еселеп сатылды. Ал қазақтың малы өте жаңағы арзан баға, өзіндік құнынан төмен бағаға сатып алына бастады. Дәл осы жерде, мысал үшін, біз қазақ газетіндегі мақалаларды оқитын болсақ, Әлихан Бөкейхан айтады, бұл жерде біз не істеуіміз керек, қандай модельді ұсынуымыз керек. Сонда айтады, міне ең бірінші кезекте әр ауыл аймақ бірігіп, өзінің тұлғасын тағайындап, содан Ресейдің завод фабрикасынан дайын жаңағы тауарды сатып әкеліп, өзінің ауылына сату керек. Яғни біз делдалдық жаңағы арасындағы делдалдарды не істеуіміз керек? Жоюымыз керек. Сол ортасында түсетін жаңағы пайданы өзімізге алып қалуымыз керек. Енді дәл осы жерде содан кейін бізде бұл не үшін көзделді? Бұл сауда буржуазиясы қалыптасты. Ол бір осы ауылдың азаматы завод фабрикадан сатып алып келгеннен кейін осы жерде сатқаннан кейін ол тауардың құндылығымен танысады. Бұл жерде тауардың жаңағы сатылуы, ол кімдерге сатады? Яғни сол сатып алушысы қалыптасады.
Енді дәл осы жерде өндірістік қатынастарды қалай дамытамыз деген сұраққа да жауап береді. Бұл жерде мысалы үшін жағы тауарды өткізу мәселесі кеңінен талқыланған кезде осы мына Ақтөбе уезінде осы үлкен май өндеу жаңғы заводын ашу мәселесін көтерді. Сол кезде жаңа жауап берілген сол кейс дейміз ғой, сол жағдайды талдаған кезде ең бірінші кезекте айтады, бізде мамандар жетіспейді. Оны оқу керек. Екіншіден ресурс. Сол Ақтөбе уезінде мысалы үшін жаңа келген кезде сол жаңа өндейтін су көзі керек. Ол жерде ол жетіспейді. Міне ол ең бірінші кезекте бізде жетіспеген мәселе бұл мамандар. Енді сонымен қоса оны өндіп шикізатты тұтынатын жаңағы көзді де қарастыру керек. Сондықтан біз бұл жерде ең бірінші кезекте нені дамытуымыз керек? Өнеркәсіпті дамытатын болсақ, біз ауыл шаруашылығына қажетті өндіріс көздерін дамытуымыз керек. Мысалы үшін жаңағы малға шөп шабатын жаңағы шөп шабатын машина, сиырға жаңағы сауатын жаңағы тағы да құрулар. Яғни ауыл шаруашылығына қажетті сол салаларды дамытып барып, біз сол жағдайда не істеуіміз керек дейді? Өндірісті дамыту қажеттілігін көрсеткен. Енді завод фабриканы ашу үшін де қаржы көзі өте көп керек. Енді бұл сұрақта ол кісілерді толғандырған. Дәл осы сұрақты мен сізге қазір қояйын. Жаңа өзіңіздің сөзіңізден шықты ғой үшінші буын деп. Үшінші буынның ең бір бірегейі Смағұл Сәдуақасов қой. Қалай айтқанда бір бірегей тұлғаның бірі. Сол Смағұл Сәдуақасовтың мақаласында айтады. Бірінші біз корпоративтер құруымыз керек. Соның негізінде түскен қаражатқа жаңа банк жүйесін жасау керек. Соның негізінде жаңа фабрикалар мен заводтар салу керек. Әйтпесе сім соңға баспайды деп. Осы жердегі міне сіздің сөзіңізден шығып отыр осы банк жүйесіне. Тура сіз жаңа нені шығын шығарып алып кетсең. Иә, міне жаңағы көріп отырғанымыздай, енді бұл жерде кәсіпкерлікті кооперация арқылы дамыту. Бұл жердегі ең негізгі мәселе біз қазір бірден өнім шығарып кете алмаймыз. Жаңа ғана өзіміз айттық, маман жоқ. Екіншісі оны өндейтін жаңағы ресурстардың көзі керек. Енді біз бұл жерде не істеуіміз қажет? Ол оның үстіне бізде қордаланған үлкен қаржының қоры да жоқ. Енді не істеу керек? Дәл осы сәтте өзіміз көріп отырғандай, бүкіл қазақ бірігу керек. Бұл керекті заттарды біз қалайша сатып алуымыз керек. Мәселен, жаңағы сол шөп шабатын машина. Ол шөп шабатын машина маусымдық, жаңағы қажеттілікті ғана өтейді. Сондықтан бірнеше ауыл бірігіп, соны сатып алу керек. Бірінші кезекте, бірінші кім көп қаржы салады, сол ауыл бірінші өндейді, одан кейін қалған деген сияқты. Сонда көрдіңіз бе, жаңағы артық қаржы жұмсамайды. Осы жерде шаруашылықты яғни бірлесе отырып жүргізу бұл кооперация деп аталған. Енді жаңағы банк мәселесі қалай туындады? Алаш қайраткерлері бірінші кезекте ағартушылар еді. Сол кезекте енді өзіміз көріп отыратын болсақ, жаңағы шәкірттерді жетіспеген кезінде қаржыландыру. Соны қалай қаржыландырамыз деген сұрақ туындайды. Міне сол кезде жаңағы өзінің қаржы қоры бар, сол қордан аудару мәселесін қарастырды. Міне банкті құру идеясы осы жағдайдан туындады. Бұл біріншісі. Екіншісі банк құру мысал үшін қазақ даласына келеді. Өзіміз жаңа ғана айтып отқандай жаңа заттар шығады. Оны халық сатып алғысы келеді. Қызығады. Сондықтан мына өсім қорлар дейді. Бұлар белгілі бір деңгейде ақшаны береді. Бірақ бір жылдан кейін ол оның жаңағы атасының құнын сұрайды. Үстеме ақшалады ғой. Енді осы кезде не істеуіміз керек дейді. Сонымен қоса жаңағы өзіміз айтып отырғандай бірлесіп сатып алатын тауар бар, зат бар. Енді оны да сатып алу керек. Міне сол кезде айтады, халықтан жиналатын зекет, ұшыр, тағы да басқаларын бір жерге жинауымыз керек. Халық болып, сонан жиналған жаңағы тауарларды, өнімдерді біз не істе жаңағы қаржыны жинап одан кейін қажеттілігімізге қарай белгілі бір адамдар 6% үстемемен жаңағы беру мәселесін көтерген.
Енді бұл процесс өзіміз қарастыратын болсақ, жаңа Міржақ Дулатұлы 1913-1914 жылдар аралығында қателеспесем, мына Ақтөбе уезінде келіп кетіп жүреді. Сонда бір жылдың ішінде Ақтөбе уезінің жаңағы Ақтөбе осы аймағының өзінде ондаған банк осындай уақ қарыз серіктіктерін ашқан. Бұл банктен бір айырмашылығы, бұл тек қана, мысалы үшін банкте сізге жаңағы депозитке жинақтауға ақша да береді, кредитке жаңа несиеге үстеме ақы да береді. Ал мына уақ қарыз серіктігінің бір ерекшелігі бұл тек қана жаңағы несие ғана береді. Міне осындай ұсақ қарыз жаңағы серіктіктерін Алаш қайраткерлері 1913-1914 жылдан бастап жаңа аша бастаған. Қателеспесем осы уақ қарыз серіктіктің негізінде Абай журналы бұлар көп демекші болды ғой деймін. Осыны нәрселерді айтуымызға болады. Енді мысалы үшін осы банк саласында қызмет еткендер кімдер десек. Мысалы банк саласының өзі Семей уезінде жаңа земство құрылады. Сол земствоның банк ашылады. Сол земствоның банкын жүргізуде өзімізге белгілі Алаштың қайраткері, яғни бұл аймақтық тұрғыда болса да, сол қаржы мәселесін жүргізген тұлғалардың бірі. Біз бұл жерде жаңағы Әнияр Молдабаевты айтуымызға болады. Яғни банк алғашқы ашылған кезде 50 мың сом капиталы болған. Ал енді 1919 жылғы документтерді қарастыратын болсақ, сол тура Семейдегі земство уезінің өзі мынау кәсіпкерлікті дамыту, сол жердегі тұрғындарды жаңағы азық-түлікпен қамтамасыз ету мәселесінде мына Қытайда орналасқан Ганс Кристиан Андерсен деген үлкен ірі шетелдік компаниямен 16 миллион 500 сом деңгейінде келісім шарт жасайды. Міне, бұл қазіргі кездегі қормен есептесек өте көлемді қаржы. Міне, осындай жаңағы шараларды жүзеге асырды дейміз. Міне, банктің арқасында. Сондықтан біз қазіргі кезде көбінесе мына Алаш автономиясы деген кезде осындай үлкен ірі-ірі мәселелерді айтып өтуіміз қажет. Өте дұрыс. Енді кеңес үкіметі кезінде өзімізге белгілі Смағұл Садуақасұлы айтады. Жаңағы Смағұл Садуақасұлы өзінің еңбектерінде бұлар халық жаңағы банкін жаңа экономикалық саясат кезінде неғұрлым тиімді пайдалануға тырысқан. Яғни одан несие алып жерлерде жаңағы мал шаруашылығына қажетті жаңа техниканы мал басын көбейтуге жаңағы жұмсауға орын алған. Жаңа экономикалық саясаттың арқасында біз өзіміз білеміз 1928 жылы Қазақ даласындағы мал басының саны жаңағы 40 миллионға жетті. Міне бұл сол кездегі мына Алаш автономиясы кезінде қалыптасқан экономикалық тұжырымдаманың нәтижесі деп қарастыруымызға болады. Ереке, мына экономиканың ең негізгі саласының бірі салық жүйесі ғой. Салықсыз мемлекеттің өмір сүруі де мүмкін емес. Осы құрылым қалай ұйымдастырылды? Таратып айтып өтсең. Жаңа ғана өзіміз айтып өткендей, ағартушылық саласына келіп тоқталған кезде, мысалы үшін оларға белгілі бір қаржы қор керек болды. Осыны қалай жүзеге асырамыз? Яғни, Алаш автономиясы құрылған кезде, бұл кісілерде салықтың мәселесі жан-жақты талқыланып, өзіндік теориясы қалыптасқанын көреміз. Мәселен, Алаш жаңағы партиясының бағдарламасында салықтың алыну жүйесі қарастырылған. Бұл жерде байға байша, кедейге кедейше деген жаңағы принципі қалыптасқан. Бұл принципке бірден келе қалған жоқ. Бұл Қазақ газетіндегі көптеген талқылаулардан кейін тоқталған тұжырым еді. Енді Алаш автономиясы кезінде салықтың қандай түрлері болды дейтін болсақ, бұл жерде негізгі атап өтетін үш салықтың түрі болды. Біріншісі бұл аудан аймаққа салынатын салық, бұл земство салық. Яғни бұл әкімшілік мемлекеттің жаңағы тұрған жүйесін қамтамасыз ету үшін қарастырылған. Сонымен қоса жаңағы пайда салығы, бұл түтін салығы ретінде алынды. Келесісі Алаш автономиясы ол кезде өзіміз білеміз, аласапыран кезең, жаңағы үнемі соғыс болып жатыр. Сондықтан халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек болды, ұлттық мүддені қорғау керек болды. Және Қазақстанның өзіміздің мемлекеттің тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін әрине әскер салығы алынды. Әскер салығы 500 сом көлемінде алынды. Енді
Biz dəl osı salıq jüyesi arqılı mına Alaş avtonomiyasındagı Alaş Orda hükümetinің legitimdiligin, bilaşa aytqanda zandılığın xalq qanşalıqtı qoldağanın körümiz. Mesela 1917 yılına deyin osı Semey uyezinin özünde 20'dan asıqta 21 bolıs bolğan. Solardın özü 90 min som kölümünde akşa tapsırıp kerek bolğan. Sonun özünde qaraytın bolsa köptügen nedeyimki deyit. Yağni alınbağan qarzdın türleri bolğan. Al endi Alaş avtonomiyası qurulğandan keyin bunun kölümü 20 esе ösüp ösken. Мына жанагы 1918 жылғы салық журналын қарастыратын болсақ, мында салықтың көлемі 1 856 000 сомды құраған. Бір жылдық несі ме? Иә. Енді көздеріңіз көретін болсаңыздар, ал қазіргі кезде мысалы үшін халықтан 20 есе салық өсіріледі десе, сіздер төлеуге дайынсыздар. Міне үкіметтің жанағы күші, халықтың соған деген сенімі өте жоғары деңгейде болғандығын көрсетеді. Мына Смағұл Садуақасұлы, Салмағұл Садуақасұлы кооперация деген еңбегі шыққан. Сонда 1917 жылы жалпы осы Алаш Орда үкіметінің жалпы ішкі өнімі 280 миллион деген жаңағы соманы көрсетеді. Сонда жаңағы бұл 200 миллионы жаңағы біз өзіміз қарастырып отырған мал шаруашылығынан десе, жаңа 80-і біздің қарастырып отырған осы егін шаруашылығынан алынған екенін көрсетті. Және тағы да бір кереметтігі, мына Семей уезінде сонда салық жиналған кезде ең бірінші кезекте ол тапсырғаны бұл мына орыс мұжықтары орналасқан жаңа болыстар еді. Міне жаңа құжаттарды оқи отырып бір таң қалатын құбылыстардың бірі осы құбылыстарды айтуымызға болады. Енді осындай жаңағы бұл жерде біз сонымен қоса осы салықтардың негізінде мектептер ашылғанын көруіміз керек болады. Бұл енді қазір көбінесе зерттелмей тын жатқан тақырыптардың бірі. Енді осында міне салық жүйесі арқылы біз осындай қорытындыларға келуімізге болады. Және мысал үшін тағы да бір кеңес үкіметі кезінде әрекет еткен, қызмет еткен тұлғалардың бірі бұл Сұлтанбек Қожанұлы. Сұлтанбек Қожанұлы осы салық саясаты салық саясаты жөнінде кеңес үкіметінің көп талқылаған. Сол жердегі жаңағы тағы да бір Алаштың үлкен бір тұжырымдамасы шығады бұл жерде. Сонда өзімізге белгілі бұл жерде ет салығы, жаңағы ет сүт өнімдеріне салынатын салық, жер салығы сияқты көптеген салықтар болады. Солар сол бұл жерде негізгі тұжырым не нәрсе? Жаңа Сұлтанбек Қожанұлы осы салықтарды төлеу кезіндегі проблемаларды талқылайды. Бірінші проблема, мысал үшін айтады, осы салық белгіленеді дейді, бірақ белгілі бір, мысал үшін мемлекетте отырған тұлғалар мына өзіне қалтасына ақша алғаннан кейін салықтың деңгейін, не болмаса сол жердегі өндірілген өнімнің көлемін кішірейте отырып мемлекетке салық дұрыс өтпей жатқанын айтады. Кейбіреулері керісінше жаңағы мал басын өсіріп, халықтан көбірек салық алу мәселесін қарастырады. Сол жерде осында көп бүгін жаңағы салыққа қатысты туындаған проблемаларды талқылай отырып, үлкен мәселені ашып көрсетеді. Яғни Сұлтанбек Қожанұлы өзінің мақалаларында кез келген экономикалық жүйе дұрыс жұмыс жасау үшін қаржы құюды ғана емес, инфраструктураны қалыптастыруды емес, халыққа қандай құндылықтар қажет. Бұл экономика дегеніміз, бұл адамдардың қарым-қатынасы дейді. Сол жерде қарым-қатынаста адамдар қандай принциптерді, яғни қандай қағидаларды ұстанатынын соны үйрету қажеттілігін көтеру. Бұл адалдық, келісім жасалған кезде сол келісімді ұстауға беріктік. Міне осындай құндылықтарды үйретпесе, кез келген экономикалық модель жұмыс істемейтіндігін мына үкіметке дәлелдеп берген тұлғалардың бірі. Міне сонда Алаштың негізгі моделі, экономикалық моделі бұл адамдарға және ұсынылған модельде тек қана инфраструктураны құру, қаржы бөлу ғана емес, яғни соған сәйкес мінез құлықты қалыптастыру қажет. Біз өзімізге белгілі қазір көптеген экономикалық тұжырымдамаларды қабылдаймыз, бірақ олардың нәтижесі біз ойлағандай деңгейде шықпай отыр. Сондықтан бұл жерде мына 20-шы ғасырдың бас кезінде Алаш қайраткерлері ұсынған
мына экономикалық тұжырымдардың өзектілігін бүгінгі күнге дейін жоймағандығын көрсетеді. Мына алаш дегенде ең бір мәселенің бірі жер ғой. Бұл жер өзі қазірде ең даулы тақырыптың біріне айналып тұр, өзіңіз білесіз. Қазақстанда осы жерді ұзақ мерзім жалға беруге байланысты үлкен саяси толқулар болды. Белгілі бір азаматтар түрмеге тоғытылды деген секілді. Дәлекеңнің жер дегенде қаншалықты зарлағанын біз білеміз. Жер, жер және жер. Алаштың жерге деген көзқарасы, қатынасы, жалпы философиялық танымы қандай болды? Нені аңғармай отыр бүгінгі саяси корпус? Енді сіздің сұрағыңызға жауап бермес бұрын, бұл қалай қалыптасты деген мәселе. Қандай жаңағы қазір кезде көзқарастар бар деген сияқты. Жер мәселесі жаңа ғана өзіміз айтып өткенде ең бірінші кезекте бұл мына зар заман ақындар кезінде туды. Бұл жерде жаңа Дулат Бабатайұлы, жаңа тағы да басқа ақын, иә, жаңағы зар заман ақындары көтерді. Бүгін қалай боламыз, не істейміз? Бұлардың көз қарасында, яғни білімі, ғылымы жетіспегендіктен көбінесе бұдан кейінгі өмір болмайтындай болып көрінді. Пессимистік сарынды сұмдық болды ғой. Енді одан кейінгі толқында жаңағы мысалы Абайдың өлеңдерінде жаңағы ғылым білімді үйрену сол жаңағы шешім сияқты болып көрінді. Ал енді ең алғашқы қарлығаштары бұдан шығудың жолы жаңа өзіміз ғана айтып өткендей Дала Уәлаяты газетінде талқыланды. Яғни қандай образды таңдаймыз біз. Одан кейінгі қалыптасқан тұжырым қай кезде қалыптасты? Бұл әрине қазақ баспасөзі, ұлттық баспасөзі қалыптасқан кезде. Бұл айқап және қазақ газеттерінің бетінде бұл өтті керемет талқыланды. Және осы талқылаудың барысында дәл осы жер мәселесінде қазақ газетінің платформасы ұтып кетіп, ал айқаптың ұстанған позициясы әлсіз болғандықтан сол журналдың жабылуына әкелген бір факторлардың бірі болды ма деп жаңағы өзім ойлаймын. Сонда қортынды түйінге келеміз. Бұл жерде Мәмбет Қойгелді ағамыз, Тұрсын Жұртбай ағаларымыз бұл мәселені жаңағы бүгей-шүгейіне дейін талқылаған. Егер сіздер сол кісілердің еңбектерін оқитын болсаңыз, ол жерде айтылады, жаңағы айтып түсіндіріледі. Жер мәселесінде қандай мәселелер таңдалды. Енді бұл жерде алаштың ұстанымына келетін болсақ. Алаш қайраткерлері жерді жаңағы пайдалануда. Бұл жерде көшпелі нормада қалай пайдалану керек, отырықшы нормада қалай пайдалану керек, әр біріне жеке көзқарас болды. Мәселен, жаңағы жер мәселесіне келетін болсақ, Әлихан Бөкейхан 1910 жылы шыққан «Қазақтар» деген газетінде мына мұжықтардың жаңағы орыс даласынан жаңағы қоныс аударып келген қоныстанушылардың жер өңдеу мәселесін қатты сынайды. Ол жерде айтады, жерді өңдейді, бірақ оның жаңағы жерді экологиялық тұрғыдан өңдеуіне қатты жаңағы сынаған болды. Жерді жаңағы құнарлығын сақтау бағытында ешқандай өңдемейді. Бұл жерде үш жаңағы алқапты егісті ұсынады. Бірінші жылы егініңдек, келесі жылы ол жаңағы демалсын, одан кейін жонышқа ек, жаңағы осындай үш бағытта өңдеу мәселесін қарастырған болады. Мал шаруашылығында жаңағы бұл жерде де бір жылы біреу бір жеріңді шабындыққа қой, жаңағы одан кейін бір жылдары демалып, одан кейін жаңағы бір жылдарында ол жерде жайылымдық жер болсын деген сияқты сондай мәселе. Енді жер иелену мәселесі. Өзімізге белгілі жер иелену мәселесінде бұл кезде ұлттық тұрғыдан келген. Бұл кісілер жерді жеке меншікке беруден қарсы болмаған. Бірақ бұл жердегі халықтың түсінігі, оның жерді жаңағы емдену және өндіру мүмкіндіктер, игеру мүмкіндіктерін ескере отырып, және ұлттық сананы соны игерілік ету құндылық тұрғысынан келген. Экономикалық жаңағы ресурс ретінде емес, құндылық тұрғысынан. Өйткені Ресейдегі болып жатқан бүкіл жаңағы экономикалық үдерістерді қарастырып отыр. Бұрынғы башқұрттар мысалы үшін жеке меншікке алды, бірақ олар жаңағы келіп жатқан капиталға қызығып, оның құндылығын толық пайдаланбағандықтан сатып жіберіп отыр. Кейіннен оны бірнеше есеге қымбатқа қайтадан сатып алды. Сондықтан жерді иелік етуде қазақ технологияны ең жоғары деңгейде меңгермейінше жер ешқашан жеке меншікке берілмесін деген.
сол кездегі ахвалдың бәрін аңғарып отыр ғой. Иә. Сондықтан бұл жерде жаңағы қазіргі кезде де қазақ егер технологияны жоғары деңгейде меңгермейінше ауыл шаруашылығына қажетті, мысалы үшін ен озық трактор, жаңағы тағы да басқа су шашындыларын өндейтін технологияларды жоғары деңгейге жеткізіп өзін өзі қамтамасыз ететін деңгейге дейін жеткізбейінше жерді жекеменшікке беру бұл ұлттық жаңағы біздің мүддемізге қарама-қайшы және ұлттық қауіпсіздігімізге қауіп төндіретін үлкен факторлардың бірі ретінде қабылдауымыз болды. Ұзақ мерзімге жалға беруге ше? Ұзақ мерзім жалға беруге әрине бұл жерде енді қазіргі саяси тұрғыдан қарастыратын болсақ бірнеше факторларды ескеру керек. Қазіргі кезде жерді жалға берген кезде оны банкке кепілдікке беру мәселесі қарастырылған. Бұл біздің ұлттық қауіпсіздігімізге қауіп төндіреді. Егер де бұл жерде шетелдік банк жұмыс істейтін болса және оған бір қатар ірі ауыл шаруашылығы кәсіпкерлері жерін қарызға беретін болса, ертеңгі күні ол өзін ақтай алмайтын болса, ол қарызды кім өтеу керек? Біріншіден үкімет пе? Екіншіден ол жер көлемі өте үлкен болса ше? Бұл үлкен сұрақтар. Сондықтан бұл біздің жаңағы жерді өндеу, жердің тек қана сол өндірістік сипатта ғана жалға берілуі қажет. Ал оны жаңағы екінші бір адамдарға беру мүмкіндігін жаңағы әзірше қазақтың технологиялық деңгейі, ұлттық сана сезімі өте жоғары деңгейге көтерілмейінше оны жаңағы осындай капитал көзіне айналдыру менімше қазіргі кезде қауіпті. Мен сізге сөз қосақтаған болардым. Біздің тіпті саяси корпустың ойлау мәдениетінде болып тұрған секілді ахуалдың бар. Соның өзі бөліске салынғанның өзінде де қазірде белгілі бір кішкентай адамдар дейді, қарапайым адамдардың өзі соның дәл өз мөлшерінде тиюінің өзі неғайбыл дүние болып тұр. Қазір оның жерді кімдер иемденіп кетуі мүмкін? Алпауыттар, қаржылық топтар иемденіп кетуі мүмкін. Солай ғой. Сондықтан халықтың қазір шымбайына батып отырғандағы сол ғой, сол белгілі бір әділеттіліктік нормада ол өздерінің аузына қағылатынын да біліп отыр. Мен сөйтіп ойлаған болар едім. Енді бұл жерде негізгі қарастыратын мәселелердің бірі не? Бұл жерде 20-шы ғасырдағы жағдай мен қазіргі жағдайды салыстыратын болсақ, біз әрине халық жаңа сауатты дейміз. Бірақ сауаттылықтың да әртүрлі түрлері болады. Біздің қазаққа қазір ерік жігер жетіспейді. Мысал үшін белгілі бір көптеген құжаттарды рәсімдеу қажеттілігі болатын болса, бір алғашқы 3-4 құжатын рәсімдесе, қалғанына шыдамы жетпей, көбі қол сілтеп кетіп қалады. Бұл бірінші мәселе. Ал екінші мәселеден келетін болсақ, тағы да бізге сауаттылық, яғни осыны қалай жұмсау керек, қалай пайдалану керек, қандай жағдайларда жұмыс жасау керек. Сонымен қоса, қазір кезде бізге ерік күшігер жетіспейді. Біз ерік күшігер тұрғысынан әлсізбіз. Оны неден көруге? Мысалы үшін, қазіргі қазақтың хал ахуалына қарайтын болсақ. Қараңыздар, қазір ауылға барып жұмыс жасайтын болса, көптеген фермаларда жұмыс күші жетпейді. Шынын айту керек, мысалы. Ал енді қазір кезде неше түрлі жаңағы қалай дейді мынау, мысалы үшін әр түрлі қазақша қалай айтсақ болады екен, мынау жеңіл ақша табудың жолдарына арналған әр түрлі жүйелер халықтың тарапынан өте жылдам қолдау табады. Неге? Мына қазір еткер көптеген көрермендеріміз қарап отыратын болса, мынандай нәрсені айтуға болады. Кез келген жаңағы қаржының көзі мына банкте берілетін, мысалы үшін бізде банк қазір неше пайыз жаңа депозитте береді жылдығы? 21 деңгейге дейін. Одан да көп береді. Жоқ, депозитте 10% дейік. Қазір кезде ең жоғарысы 10%. Егер сіздің жаңағы табысыңыз осыдан артық болатын болса, онда бұл бұндай жаңағы қаржы жаңағы жүйелеріне қаржы салу мәселесінде ойлану керек. Өйткені кез келген қаржы тектен тек келмейді. Кез келген қаржының арт жағында Карл Маркстың жүйесін қарастыратын болсақ, оның артында не жатыр? Еңбек жатыр. Ол ең басты фактор. Мысалы үшін жаңағы
Тағы да осы мәселені алып қарастыратын болсақ, Сұлтанбек Қожаұлының өзінің еңбектері бар жазылған. Мына экономиканы қалай дамыту керек? Сонда мына бізде өзімізде белгілі кедей қоғамы болған. Сол жерде айтады, біз егер азаматтарымызға жол көрсетпейтін болсақ, біріншіден ауыл шаруашылығын дамыту үшін бізге не қажет? Бұл жер реформасы жүрді ғой. Жаңағы жер реформасы жүрген кезде алаштың емеуріні қатты болғандығы соншалықты мына Жетісудың өзінде бірнеше миллион жаңағы десятина жер қазақ, қырғыз, өзбектерге, мысалы Сұлтанбек Қожаұлының жаңа араласуымен жаңа жергілікті халықтарға берілген. Содан Сұлтанбек Қожаұлының жаңағы келесі еңбегі енді дейді, біз қазір бұл осы тұрғылықты халықты осы жерді пайдалануды үйретуіміз керек дейді. Біз жай ғана беріп қоятын болсақ, ол бұрыннан бері оны пайдаланып көрмеген. Оның сауатын ашу керек. Міне біздің халыққа да қазір осындай нәрсе жетіспей тұр қарапайым халық. Ол бірінші кезекте жаңағы сол жерде өндейтін еңбек құралдарымен қамтамасыз ету қажет. Одан кейін одан түскен пайданы қалай бөлу керек? Мысалы, табысын қалай жаңағы пайдалану керек? Табыстың бір бөлігін өзін-өзі дамытуға жаңағы оған жаңа қажетті құралдар қажет қой, соған сатып алуға қалай жинақтау керек. Екіншісі, өзінің пайда болатын күнделікті тұрмыстық қажеттіліктерін өтеуге жұмсау. Міне осының барлығын қалай дұрыс жаңа тиімді тұрғыда бөлу керек, соны үйрету қажеттілігін Сұлтанбек Қожаұлы өзінің мақалаларында толыққанды жазып көрсетті. Бізге де қазіргі кезде тура сондай орталықтар қажет. Біз өзіміз қазір көріп отырмыз, мысалы үшін мына кәсіпкерлікті дамыту туралы түрлі-түрлі мысалы үшін орталықтар қазір Қазақстанда жұмыс істейді. Енді мен қазір атын атап сам оларға бір жарнама жасағандай боламыз, бірақ сондай қаржы орталықтары жетіспейді. Тіпті жай қарапайым тұрғыдан алып қарайтын болсақ, мысалы үшін Қазақстанның көп халқы қазіргі кезде мына несие алуға қарай ұмтылады. Иә, иә. Міне бұл да белгілі бір дәрежеде бүкіл Қазақстан халқына не істеуге қаржы сауаттылығы қажеттілігін көрсетеді. Міне бұл әлі де болса сол ағартушылық қызметтің қажеттілігін көрсетеді. Жаңа бір сөзіңде алаш арыстар жерге құндылық ретінде қарау танымын ұсындыңыз. Осы жерде мен мына сұрақты қойғым келеді. Не десеңіз де байлық ұғымы, капитал ұғымы ол экономиканың бір қойында ұғымы, бір өрімдегі ұғымдар ғой, қамшының өрімдегі ұғымдар. Жалпы мына Генри Форд айтады ғой деймін. Мына 28-ші жылғы мен ұжымдастыруды айтқым келіп тұр, сол ұжымдастырудан кейін қазақтың мына байлар бір басқа сапаға өтті ғой. Енді түсінікті ғой. Қазақтың ұлттық бұрынғы ұлттық буржуазиясын жойды, одан кейінгі бір байлар социалистік казарманың негізінде пайда болған бір ақыл есі күзелген байлар пайда болды ғой. Сонда Генри Фордтың сол сөзі қазіргі байлардың бір анықтамасы секілді болып көрінеді. Біздің қазір бай деп жүргеніміз ақшасы бар кедей адамдар деп ішкі жағынан айтып тұр деп ойлаймын. Жалпы неге осы қазіргі біздің байлар кішкене өрелі емес? Неге біздің байлар осы ат шаптыртып ас бергенге құмар? Неге біздің байлар айтыс өткізгенге құмар? Мешіт салғанға құмар? Сіз осы зерттеп жүргенде осы қарым-қатынасты байқадыңыз ба? Ойлау формасындағы. Бұрынғы байдың ойлау формасы мынандай еді. Қазіргі байдың ойлау формасы мынандай болды деген секілді. Осындай бір танымдық тұрғыдан бір барлай алдыңыз ба? Бұл мәселе 20-шы ғасырдың жаңағы бас кезінде де 19-шы ғасырдың екінші жартысында да өзекті болған. Мына тағы да сол енді ұлттың негізгі өрлеуі, көтерілуі ол жаңа ғана біз айттық. Бір тауар. Міне үстел тұр ма? Бұл үстелдің жаңағы құндылығы немен өлшенеді? Мысалы үшін осы үстелге қаншама еңбек жұмсалды. Бұның бағасы сонымен анықталады. Неғұрлым көбірек еңбек ойы жұмсалса, бұның бағасы да өсе түседі. Мына жерде солай. Жерді біз қаншалықты деңгейде жаңағы өз деңгейінде өндей аламыз. Мысалы үшін біз ауыл шаруашылығы фактор ретінде пайдалансақ, оның беретін өнімі бір бөлік. Енді жерімізде жатқан көптеген жаңағы пайдалы қазбаларды
ретінде өндейтін болсақ, шығарып, оның өнімін сататын болсақ, ол бір бөлек. Ал енді жаңағы сол шикізатты өндіп, одан бір тауар жасап шығарсақ, оның бағасы бір бөлек. Міне, ал жаңағы халықтың көз қарасы, деңгейі осы жердегі ақыл ойға байланысты. Мәселен, сұлтан жаңағы біздің өзіміздің ұлы ақындарымыздың бірі Алаш Оранын жазған Сұлтан Махмұт Торайғұровтың жаңағы социализм деген мақаласы бар. Сол жерде айтады. Егер бізге ешкім кедергі келтірмейтін болса дейді, біз 30-40 жылдың ішінде Қазақстанды әлемдегі, дүниежүзіндегі ең дамыған мемлекеттердің біріне қосамыз дейді. Бізге ешқандай да дейді, жаңалық ашудың қажеті жоқ дейді. Бізге ең басты керегі дейді, кедергі келтірмеңіздер дейді. Біріншісі. Екіншісі, біз дүниежүзінде қандай жаңадан жасалған технология бар, соның түгелін Қазақстанға әкеп ендіреміз дейді. Шіркін. Міне. Сондықтан қазіргі кезде бізде де ғылым білімді дамыту керек, дүниежүзінде болып жатқан ғылыми техникалық экономиканы әкеп сіңіру керек. Дәл осы экономикалық тұжырымдаманы 20-шы ғасырдың екінші жартысындағы Жапония экономикасының ғажайыбының бір кілті деуге болады. Өйткені олар не істеді? Дүниежүзіндегі бүткіл жаңадан ашылған патенттерді сатып әкеп өндіріске жаппай ендірді. Міне соның арқасында Жапон ғажайыбы пайда болды. Яғни алаштың жаңағы 20-шы ғасырдың басында айтқан нәрсесі 20-шы ғасырдың ортасында жүзеге асып отыр. Ал енді жаңағы мәселеге келетін болсақ, біздің көптеген кәсіпкерлердің деңгейі неге ондай емес деген. Бұл мәселен жаңағы қыр баласы деген дәл осы жерде мына білім беру мәселесін көтерді. Алаштың қайраткері. Сол кезде Әлихан Бөкейханның жазатын мақаласы бар. Біз дейді осы қажылыққа көп адамдар барады. Осының белгілі бір бөлігін ғана дейді бізге беріп, мына Қазақ газетінің жаңа серіктестігіне, бұл оқушыларға жәрдем жәмғияты деген қоғамдық қор құруды қарастырған. Сол жерде де соның бір бөлігін ғана беріп отырыңыздаршы, біз неше жылда сонда көптеген шәкірттерді қарастырып оқытып шығамыз дейді. Сол жерде мысалы үшін жаңағы өзіміздің Мамановтарды мысалға келтіреді. Яғни осы Мамановтардың үлгісі ретінде бізді оқытуға қазақтың жастарын шындауға көңіл бөлетін азаматтар неге көптен шықпайды дейді? Неге өзге жұртта көп дейді? Міне осындай мәселелерді жаңағы 20-шы ғасырдың басында жаңағы көтерді. Енді алаштың қайраткерлерін қолдаған көптеген қазақтың жаңағы меценат байлары болды. Қазақ газетін ашарда мысалы үшін жаңағы Ораз Ишанды айтуымызға болады. Мысалы үшін ол қанша қаржы көп болды. Бүкіжан Қарабаев. Енді батыс Қазақстан, шығыс, оңтүстік енді көптеген байларды атап көрсетуімізге болады. Енді бұл байлардың түсінігі неден қалыптасады? Бізде әлеуметтануда мысалы үшін Маслоу дейтін жаңағы ғалым болды. Осы Маслоудың теориясы бойынша қажеттіліктің түрлері болады. Әлихан Бөкейхан жаңа өзінің жазбаларында не дейді? Құдайдан кейінгі ең ұлы күш ол не дейді? Тұрмыс дейді. Яғни адам өзіне ең бірінші мына алғашқы қажеттіліктерін өтеп алмай, ана жоғары деңгейге көтерілмейтіндігін осылайша айтып отыр. Міне бізде қазіргі кезде де мына қалыптасып жатқан буржуазияның капитал қорын қолына жинап жатқан азаматтардың жаңағы қажеттілік деңгейлері қаншалықты қанағаттандырылды. Міне соған байланысты осындай дүниетаным не істейді қалыптасты. Мынау енді өзің бұл сұрақты қоюға қақылымын ғой деп есептеймін. Жалпы таным дұрыс болмайынша, тарих дұрыс болмайынша онда таным да дұрыс болмайды ғой. Тарих деген дүниенің өзі ұлттың әнтек басқан қателіктері. Өйткені бәрібір де өмір айланып келіп отыратын оқиға болғандықтан бізде тарихта тек бір мақтангершіліктің немесе бір өкінудің ғана бір құрал ретінде қарағанымызбен ол кәдімгі өмірдің өзі ғой. Қай жерден қателесті, қай жерден кеттік соған сараптама жасау. Осы жағынан келгенде жаңа сөзді қайталауға мәжбүрмін. Тарихымыз дұрыс болмайша да біздің танымда дұрыс болмайды. Өзің мектеп дәріс беріп жүрген оқытушы ретінде сұрағым келеді. Жалпы қалай оқытылып жатыр? Неге көңілің толмайды? Біздегі тарихтың жалпы мектептегі оқытылу жайы қалай? Енді мына кез келген пәннің өзіндік философиясы болады.
қазіргі кездегі тарихтың философиясы әрине бізде ертеден қалыптасқан. Бұл бүкіл мемлекеттік жүйеге енген. Және бұл сол мемлекеттердің тағдырын да анықтайды. Біздегі философия түркі ренессансы кезінде қалыптасты. Біз осы түркі ренессансын бүгінгі күні өз деңгейінде әспеттей алмай отырмыз. Мысалы үшін Қытайдың жаңағы ойлау өмір сүру принципі неге негізделген? Ол жаңағы соғыс өнері деген кітап шыққан. Сол соғыс өнерінде яғни адам қандай қағидалармен өмір сүру керектігі жазылған. Онда ол белгілі бір мақсатқа жету үшін түрлі әдіс-тәсілдерді не істейді? Жаппай қолдану қажеттігін көрсетті. Енді Еуропаның ойлау принципі неге негізделген? Еуропаның ойлау принципі біз өзіміз қарастырып отырған Макиавеллидің Государь дейді. Жаңағы енді патша ағзам дейміз бе, міне осындай кітабында негізделген. Әйгілі кітап. Осы кітапта не деп айтылған? Сен өзіңнің жеке мүддеңе жету үшін өзгенің мүддесін ескермеу. Тек қана жеке мүддені ескер. Ал мысалы үшін 20-шы ғасырдың 2-ші жартысында Уинстон Черчилльдің өзі не деп айтты? Ұлттық мүдде бәрінен жоғары тұрады, қалғанын еш нәрсесі еш нәрсе емес. Ал біз түркі жұрты қандай философиямен оймен өмір сүреміз? Біз әрине Жүсіп Баласағұнның ойымен өмір сүреміз. Ол өзінің еңбегінде не деп жазды? Қарым-қатынасқа түскен тараптардың барлығы дейді, одан қанағаттануы қажет дейді. Түркі жұртының бүткін философиясы осы Жүсіп Баласағұнның қағидасына негізделді. Ол не? Бұл Қазақ хандығының мемлекеттік жүйесінде де орын алды. Бұл жаңағы біздің айтып отырған үлкен түркі империяларының қалыптасуына негіз болды. Біз неге анау тынық мұхитынан бастап шығыс Еуропаға дейінгі жерді қамтамасыз еттік? Міне, сонда қарым-қатынасқа түскен әрбір тарап одан қанағаттану қажеттілігін айтқан. Бұл экономикалық жүйеде де, бұл жаңағы мемлекеттік жүйеде де, мәдениетте де түгел жерде орын алған. Менің ойымша қазіргі кездегі Қазақстанның да мына көп векторлы саясаты соған негізделген. Енді бұл Қазақ хандығының мемлекеттік жүйесінде де қалыптасқан жаңа жағдай. Мысалы үшін Қазақтың сотын алып қараңыз. Онда не істейді? Мысалы үшін Еуропалық сотты алып қарайтын болсаңыздар, арызданушы тарап өзінің арызын береді. Одан кейін жаңа шағынданған тараптыққа қанағаттандырылады да, ал жаңағы сол екінші тараптың пікірі ескеріле ме сол сот жүйесін? Жоқ әрі. Ал енді Қазақ хандығының билік жүйесінде егер екі жақ тарапта айыптаушы да, айыпталушы да жаңағы сол бидің шешіміне қанағаттанбайтын болса, ол не істейтін еді? Ол барымта жасайтын. Көрдіңіз бе? Міне жаңағы Қазақ мемлекетінің жалпы бүткім түркі жұртының қазіргі өмір сүріп отырған қағидасы осы қағиданы не істеу керек? Қайтадан жандандыру. Біз қазір бұл принципті халықаралық саясат деңгейінде ұстанамыз. Ал мемлекеттілік деңгейде бізде осы принцип толыққанды енді ме? Міне бізге қазіргі кезде осы жүйені қайтадан қамтамасыз етуіміз қажет. Бұл орта ғасырлар кезі дүние жүзінде технологияның және ой пікірдің және ой сананың несі болды? Катализаторы болды. Соның орталығы болды былайша. Біз соны қазір өзіміздің жаңағы оқушыларымызға айтып жеткізіп түсіндіре алмай отырмыз. Ал кез келген қандай да бір мемлекет өзге тұлғаларды ұлықтайтын болса, сол азаматтың тұрғындары болашақта сол мемлекетке не істейтін болады? Еліктейтін болады. Әрине, әрине. Ал еліктеу дегеніміз не? Ол ертеңгі күні сол мемлекетке көшіп кетеді. Біз енді бұл алашты айтқан кезде бұл бер жағы ғана. Ал енді анау әр жақтағы түп тамырдың жаңағы өзегін
Biz әлі күнге танып білген жоқпыз. Алашқа қатысты көп бүгін деректер шығып жатыр, тұжырымдар айтылып жатыр. Ал мына ерте ғасырдағы, ерте дәуірдегі жетістіктеріміз. Мысалы үшін неге ғұн мемлекеті үлкен империяға айналды? Біз кеңестік кезеңде қалыптасқан сарынмен тек қана әскери саяси жетістіктерді айтамыз. Ал мәдени экономикалық жетістіктерді неге айтпаймыз? Мысалы үшін мөденің сықырық жебелерді шығаруы бұл сол кездегі үлкен технология жетістік. Міне осындай көптеген жаңағы қазақ даласында ендірілген жетістіктерді біз әлі күнге дейін айта алмай келе жатырмыз. Мына әлекеңдегі бағана жер деген мәселе, сосын қазақтың өзі шикізатын өзі игеру мәселесі, әрбір тас өзінің өмірде түйме болып қалуы керек деп. Мен бұл сұрақты қойып отырғаным еркін нарық, соның ішінде сауда мәселесі, экспорт пен импорт мәселесі. Бұл қалай реттелді? Қалай жолға қойылды алаштың тұсында? Не деп ойластырды осы мәселені? Жаңағы қарастырып отыратын болсақ, бұл жаңағы тек қана сөз жүзінде концепция емес, бұл 1917 жылдың өзінде жүзеге асқан. Дәл осы біз қазір мына отырған Сарыарқаның төрі, Қазақстанның ордасы, Ақмола облысының өзінде бірлік ұйымы жұмыс жасады. Соның құрамында қазіргі кезде 500-ге жуық жаңағы ұйым дүкендері болған. Ол ұйым дүкендері әрбір болыста ашылған, сол аймаққа қажетті тауарды жазып отырған. Міне мына ауылда мынандай адамға мынандай зат керек. Сосын ол қаржысын өткізеді, затын тапсырады, қаржы жиналады. Содан кейін белгілі бір тұлға, жаңағы сол ұйымды басқарушы завод пен фабрикаға барады, сол жақтан керек зауыттарды алып келеді. Міне ең бірінші кезектегі басқару аппараты осылайша жүзеге асырылды. Міне 1917 жылы жаңағы қазақ даласында қызмет еткен бұл жаңағы сауда кооперациясының бір түрі. Алаш автономиясында жаңағы қызмет атқарған бір түрі. Енді оның жұмыс деңгейіне, мысалы үшін, көңілдері толмай, қазақ деген кооперация болған, соның қызметін көбірек жаңағы насихаттаған көреміз. Енді ол жерде өзінің жарғылары болған, оның жұмыс істеу механизмдері болған, оның жаңағы мына тасымалдаушы дейміз ғой, челночный. Сондай саудадан қарағанда жаңағы өндірістік сипатқа қалай өтуі керек, сол мәселелерді не істеген қарастырып, жаңағы талқылаған. Және экономикалық саясатты мына Қазақ автономия кеңес социалистік республикасындағы ірі жетістіктердің бірі, міне сол экономикалық тұжырымдардың не істеуі жүзеге асуымыз дейміз. Мынау енді бір жекелей сұрақ, жеке мынау тәуелсіз қоғамда жеке адамның автономды көзқарасы болу керек қой. Мен сізден сұрағым келеді. Не десек те ол алаш арыстары танымдық тұрғыдан болсын, саяси тұрғыдан болсын, біздің ең бір идеал тұтатын, кейде осындай адамдардың өмірде болғандығы үшін осы өмір сүргеніңе де риза боласың. Себебі қайраткерлік тұрғыдан, принциптік тұрғыдан, мемлекетшілдік сана тұрғыдан, мемлекетшілдік мазмұн тұрғыдан дәл осыларға жететіндей мен енді көріп тұрған жоқпын. Айтқым келіп тұрғаны, осынша деңгейдегі адамдар неге қаға берісте қалады осы? Бізде жалпы алашты арыстарын атаған кезде ат тонын алып қашпас демесем де, неге осы бір салқынқандылық бар алашқа келгенде осы біздің саяси корпустың? Оның себебі не? Енді біз көбінесе саясаттан қарағанда тарихшы болғандықтан енді ол жағын енді нақтылай айта алмадым. Бірақ халық тарапынан, мысалы үшін, сондай лекция оқылған кезде біз Бұқара халықтың оны өте жылы қабылдайтынын көреміз. Бұл жаңағы алаштың идеясы бүгінгі күні қазақ халқында ғана емес. Мысалы үшін, Ресейдің өзінде де өз өкілігін көреміз. Қазіргі кезде көптеген зерттеушілер осы мәселені зерттеп жатыр. Мысалы үшін Жапония тарапынан Уямаху және Томохико көптеген ғалымдар осы мәселені жан-жақты зерттеуде. Сондықтан бұл уақыттың еншісіндегі жаңағы жағдай деп айтуымызға болады. Ол өз тұғырына мінеді, өзінің жаңағы қадір қасиетін алады дейміз. Енді бүгінгі күні Астананың төрінде де осы жаңағы мемлекеттік рәміздер күні алаш қайраткерлеріне ескерткіш ашылып жатыр. Сондықтан бұны да енді
өзінің деңгейінде мәртебесіне берілген бір аз да болса жаңағы көңіл бөлу деп атап өтуімізге болатын шығар. Мына мемлекетшілдік мемлекеттің бірде бір нысаны ол рәміздер ғой. Біздің тәуелсіздігімізді көрсетеді. Бірақ жаңағына өзіңіз сөз арасында ұшығын шығарған Сұлтан Махмұт оның алдындағы қазір енді алаштың әнұранына байланысты дау көп. Ол біреуі жаңағы Жүсіпбектің әскер әнін сол негізгі гимні болды деп айтады. Сонда не десек те сол өлеңнің контекстінде мен адамды бір өте таң қалдыратын жағдай бар. Мысалы сол Жүсіпбек айтады, ежелден ертүрік дейді, оқ дескен етіміз қаймақ бес жаудан қайтпаған бетіміз. Жаусын оқ, ақсынған шықсын жан қорқу жоқ, алаштың жолында жан қимақ ниетіміз дейді. Ал біздің бүгінгі әнұранға қарасаң, ол сүмірейген. Не дейді? Ежелден ер деген даңқымыз шықты ғой, қазағы мықты ғой. Осылай сөйлеп, сіз ана екі сөз бен мына екі сөздің екеуінің арасындағы энергетиканы салыстырып көріңізші. Біреуі аспанға түкіріп тұр, біреуі өзіне өзі бұқпа тайлап отыр. Мен оны осы әнұранның өзіндегі қазақтың белгілі рухының барометрі ма деп ойлаймын. Қойғым келіп отырғаны сұрақ, сіз осы рәміздер туралы жаздыңыз-ау деймін. Жаздық. Қандай? Сонда осы хақында біраз айтып өтіңізші. Туу қалай болды? Қандай таластар болды? Қайсы болды деген секілді нәрселер болды ма? Өте орынды сұрақ. Енді қазіргі біздің мемлекеттік рәміздерге тоқталып өтейік. Біздің мемлекеттік рәміздер мына кез келген мемлекеттің қалыптасуында аңыз жатып керек. Мына біздің мемлекеттік рәміздерде де сондай аңыздар бар. Енді қазір оны талқылап жатуда, енді халыққа белгілі нәрсе ғой, мемлекеттік рәміздер қалай қалыптасты, неден қалыптасты. Ал енді жаңағы әнұранды келетін болсақ, біздің әнұранымыз өте рухқа толы әнұран. Өзінің тарихы бар әнұран Қазақстан. Оны менің ойымша мына қалай кеңінен насихатталмай жатқандықтан мүмкін солай болып тұрған шығар. Енді қазір кездегі менің Қазақстан. Бұл солтүстік Қазақстан облыстары қауіп жағдайға түнгі көзде шыққан ән. Қазақтың жаңағы жерін қорғап қалған Жұмабек Тәшенұлы үлкен Мәскеудің мінбесіне барып тұрып қорғаған кезде қазақ даласына шығып кең тарап кеткен ән. Екіншісі, желтоқсанға шыққан жастардың көбі осы әнұранды айтып, жаңағы осы әнді айтып шыққан еді. Сондықтан бұның өзінің қазақ үшін тамыры терең. Енді алаштың рәміздеріне келетін болсақ. Енді мемлекеттік рәміздер негізінен бірнеше жаңағы бөліктердің бірнеше жаңағы символы бар ғой, белгісі дейміз. Бұл жаңағы елтаңба, әнұран, ту. Жаңағы көп талқылайды. Енді алаш рәміздері туралы айтқан кезде біз алаш орда гербі мақаласына тоқталамыз. Көп азаматтар осы герб мәселесі туралы жаңағы сол кезде айтылған қандай болу керек деп. Бірақ бұл әзірше оны алаштың гербі қабылданған туралы, айналымға енгені туралы ақпараттар жоқ. Мүмкін болашақта табылып та қалар. Бірақ әзірше оның қабылдау туралы талқыланған мәселесі бар. Бірақ мына қабылданып қолданғаны жөнінде ондай ақпарат әзірше жоқ. Енді менің ойымша бұл қабылданбауы мүмкін. Өйткені елтаңба бұл таза тәуелсіздікті білдіретін еді. Сол кездегі уақытша үкіметтің заңдары бойынша. Ал енді сондықтан ол көтерілді ме, ендіріске ендірілді ме, ол сұраққа мен нақтылы жауап бере алмаймын. Ал батыс алаш ордадағы жасыл ту ше? Енді ту мәселесіне келейік. Ту мәселесінде көптеген жаңағы тұжырымдар бар. Енді қателеспесем осы Тұрсын Жұртбай ағамыздың мысалы үшін Ұраным алаш деген кітабы бар, онда оны жасыл ту ретінде көрсетті. Енді жаңағы Сұлтанхан Аққолының жаңа мақалаларын қарастырсақ, бұл жерде мына Барлыбек Сыртанұлының жазған қазақ елінің уставы деген жаңағы құжаты бар. Сол құжатқа негізделе отырып тағы бір тудың моделін ұсынады.
Одан кейін мынау белгісіз Жүсіпбектің өзінің өлеңде тұрған алаштың ақтуын ақырып қолға алып алаштап шапқанда жау қойрон саламыз дейтін ақтуын ету. Енді одан кейінгі келесі мына қалай енді көпшілік Бұхара қауымға арналған Википедияда мына қызыл туы жүр. Советтік кеңестік кезеңде қалыптасқан. Бұл енді еш бір шындыққа жанаспайтын шығар. Енді алашта мемлекеттік рәміздер мәселесі қашан талқыланды? Бұндай ой қашан туды деген сұрақ туындайтын болса, бұны 1905 жыл деп шамалауға болады. Өйткені 1905 мына Дина Аманжолова деген үлкен алаштанушы ғалымымыз бар. Осы ғалым апайымыздың жаңағы шығарған еңбектерінде тарих ғылымдарының докторы Соксын еңбектерінде ең алғаш рет мына 1905 жылы мына халықтық талқылауларда мына ол кезде қазақ зиялылары арасында аса жүк түсе қоймаған кезен әлі де болса саяси платформалары айқындалмаған бірлесе отырып талқылау кезеңін жүріп жатқан кезен сол кезде жиналыстың аяқталған кезінде Көлбай Тоғысып мына қойынан қызыл туды алып шығып көтерді дейді. Осы фактының өзі, осы деректің өзі 1905 жылдан бастап жаңағы ту мәселесі жалпы қазақтардың ойында, санасында туындағанын көреміз. Демек бұл ана 300 партиясының өзінің туы болып тұр ма сонда Көлбайдың алып шыққаны? Енді бұны айта алмаймыз. Бұл мүмкін жаңағы сол кезде Көлбайдың өзі қатысып отырған бір саяси ұйымдардың туы ма, жоқ басқа туы ма, оны нақты айта алмаймыз. Өйткені жаңағы алып шыққан тудың толық сипаттамасы берілмеген ол құжатта. Сондықтан оны қазір былай толыққанды пішіп айтып, бір жақты айтатын болсақ, онда ол біздің жеке менің кәсібисіздігім болып көрінеді. Ал бірақ жаңағы осындай идеялар қазақ зиялыларының арасында туындады деген ой жаңағы факты айқын көрсетуге мүмкіндік береді. Енді жасыл ту мен ақ тудың жаңағы мәселесіне келетін болсақ. Бұл мәселеде мынандай нәрсе. Жасыл ту да ақ ту да болған. Екеуі де қолданыста болған. Бұл шынайы нәрсе. Бірақ бұлардың айырмашылығы неде? Жасыл туды алып қарайтын болсаңыз, бұл ту жаңағы Ресей ғалымдарының деректеріне қарайтын болсақ, бұл мұсылман. Мына әскерлерінің жалпы ерекшелік белгісі ретінде қолданылды. Мұсылманшылықтың түсі ғой. Мұсылманшылықтың болғанда сол Ресейдің жаңағы құрамындағы жеке ұлттық аймақтардың өзіндік ерекшелігі үшін міне біз түркі қауымдастығымыз деген сияқты сондай белгісі болды. Және бұл сол әскердің несі әртүрлі топтарға бөлу үшін көрсетілді. Мысалы үшін жаңа сол жерде де мына Алаш автономиясы өлі уәлаяты осындай аймақ осындай бөлігі деген сияқты сол әскердің бірліктерін көрсетуге қолданған ту ретінде қарастыруымызға болады. Және бұл жаңағы кеңестік кезеңдегі деректер бойынша Сәкен Сейфуллин бар, жаңағы Әліби Жангелдин деректері бар, мысалы үшін мына Дина Аманжолова апамыз жариялаған сол деректерде бұл батыс Алаш орданың батыс бөлімінің туы ретінде көрсетеді. Ал енді жаңағы жас қазақ мысалы үшін мына солтүстік Қазақстанда шығып тұрған газетте де бұны Алаштың туы ретінде көрсетеді. Сондықтан бұны тек қана белгілі бір аймақтың ерекшелік туы емес, жалпы бүткін түркі мұсылман жұрты қолданған туы ретінде қарастыруымызға болады. Ал енді ақ ту, ақ ту бұл Алаштың туы деп айтуымызға болады. Бұл жерде мәселен жаңағы Речь газеті бар. Сонда да Алаш автономиясының туы ретінде көрсетіледі. Воля народа. Воля народа жаңағы газетінде жазылады. Алаштың туы ретінде көтерілген. Сонымен қоса мына жаңағы Сібір аймақтарындағы жұрттары бар. Сол жерде мына қазір мына ұялы телефонымда да бар. Сол жерде Әлихан Бөкейхан Алаш автономиясының туын, ақ туын салып отыр деген жаңағы журналдағы жазылған деректер. Міне осы деректердің барлығы Алаш автономиясының туы ақ болды деуімізге мүмкіндік. Сонда ақ не бедірленген ата? Не жазылған?
А түсі ақ болып тұр ғой енді. Түсі ақ. Енді қазіргі қолдағы бар деректерге қараған кезде, мысалы үшін, Воля народа да онда жазады. Мына Қазақ газетінде салынған күйіз. Сол жазылады. Содан кейін мына 90-шы жылдары мемлекеттік рәміздер талқыланған кезде, ол кезде енді бір жақсы жері, мына алаш қайраткерлерінің көзін көрген біраз азаматтар болды. Сондағы жаңағы көне көз қариялар, яғни ауызша деректерде де осы қарастырып отырған алаш автономиясының туы ақ ту және онда киіз үй бедерленгені туралы айтылған. Уақыт болды ау деймін, құрметті көрермен қауым, құрметті ереке, келіп еркін пікір білдіргеніңе, біздің алаштың экономикасынан мол мағлұмат бергеніңе көп-көп рахмет. Құрметті көрермен қауым, қалай десек те ол алаштық танымға жету мұрат, алашты тану мұрат, енді алаштық танымға жету әрбір қазақтың парызы ғой деп есептеймін. Келесі кездескенше есендік болсын. Енді шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Осы жүздесудің бір қорытындысы ретінде мемлекеттік рәміздеріміз, туымыз ешқашан жығылмасын, әрқашан биіктен жебірлей берсін, желбірей берсін, тұғырлы болсын демекпіз. Құрметті ағайын, намысты қазақтың намысы ешқашан мүжілмесін, тек қана биіктерден көрінуге жазсын. Әмин айтқаныңыз, амандық болсын.